Алматы облысында электронды бұқаралық ақпарат құралдарының қызметкерлері мен белгілі блогерлер шеберлік сағаттарын өткізіп, өзара тәжірибе алмасты. Әлеуметтік желіні тиімді пайдалану заман талабы. Сондықтан қатысушылар осы тақырыпқа ерекше ден қойды. Әріптесім Ардақ Айбарұлы толықтырады. Айдынды Алакөлдің жағасында өтіп жатқан бұл шараның мақсаты қатысушыларға электронды бұқаралық ақпарат құралдары мен әлеуметтік желіні тиімді пайдалана білуді үйрету. Дәріс оқушылар мұнда ғаламтордағы алдыңғы қатарлы ақпараттық жобаларды талқылап, қысқа жазбалар алаңының артықшылықтарына тоқталды. Интернет ресурстарын мемлекеттік бағдарламаларды жүзеге асыру барысында да барынша тиімді қолдана білуге болады дейді олар. Бұл шараның басты мақсаты жаңа медиа ақпарат толқынындағы өзекті әлеуметтік желіде, заманауи мессенджерде трендте жүрген азаматтарымызбен республика көлемінде өзіміздің жергілікті меншікті тілшілеріміз болсын, блогерларымыз болсын, баспасөз хатшылары болсын, аудандық, қалалық, облыстық деңгейдегі азаматтардың барлығын бас қосып тәжірибе алмасу. Тұрғындардың дені бұрын ақпаратты мерзімді баспасөз бен телерадиодан алып келсе, қазіргі жағдай мүлдем басқаша. Жаңалық ел ішіне жылдам тарайды. Алайда бұрмаланып жететін ресми емес ақпаратта аз болмай тұр. Сәйкесінше әлеуметтік желі пайдаланушыларының мәдениетінің төмендігі де көрініс бере бастады. Ақпарат деген тез тарайды ғой қазіргі заманда. Интернет арқылы нетворкинг деген мәселе бар. Сен оң жерден жаңағы Гарвард бітір, адаммен қарым-қатынас болу керек, сөйлесіп білу керек, сондықтан жаңа адамдар бірін-бірімен қарым-қатынасы жақсы болу керек. Елімізге ғаламдық үрдіспен бірге келген интернет журналистиканың да бірнеше бағыты, өзіндік міндеті мен талаптары, ережелері бар. Сондықтан бұл сала жоғары оқу орындарында жеке пән ретінде оқытыла бастады. Біздің міндетіміз қоғамды ілгерілетуге күш салу. Бұл тұрғыда Алакөл жағасында ұйымдастырылған жазғы мектеп шарасының берері мол. Мұндай басқосулар еліміздің түкпір-түкпірінде ұйымдастырылып тұрса құбағып, дейді жиынға қатысушылар. Ардақ Айбарұлы, Олжас Байбосынов, Алматы облысынан, хабар 24.